Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Біздің келесі дәрісіміздің тақырыбы бір текті және бір тексіз электр өрісі жайында түсінік. Механика зат құрылысының молекула кинетикалық теориясы және термодинамика заңдары түсініктерін пайдалану негізінде табиғатта болатын кез келген құбылысты түсіну және түсіндіру мүмкін болмайды. Мысалы, молекуланы құрайтын жеке атомдарды біріктіріп байланыстыратын күштердің табиғаты туралы механикада да, молекулалық кинетикалық теорияда да және термодинамикада да еш нәрсе айтпайтындығы туралы ақиқатқа көңіл аударсақ та жеткілікті. Бүкіл физикалық құбылыстардың негізгі арқауына денелер арасындағы немесе осы құбылыстарға қатысатын бөлшектер арасындағы өзара әсерлесу жатады. Маңызды да және күрделі гравитациялық өзара әсерлесумен біздер бұрыннан мектеп курсында таныспыз. Гравитациялық масса гравитациялық өзара әсерлесудің немесе гравитациялық күштің көзі болып табылады. Күннің айналасында қозғалғандықтан жер онымен өзара әсерлеседі. Бұл өзара әсерлесу бүкіл әлемдік тартқыш заңы бойынша жер мен күннің бір-біріне тартылуы. Миллиард шарларының соқтығысуы, адамның серіппені сығуы немесе созуы, адам табанының жерге түсіретін қысымы, тағы сол сияқты бұлардың барлығы да денелердің өзара әсерлесуінің салдары. Егер өзара әсерлесетін денелер зарядталған болса, онда олардың арасында гравитациялық күшпен қатар электростатикалық немесе электр күші де әсер етеді. Бұл жағдайда электростатикалық өзара әсерлесу туралы айтылады. Электростатикалық өзара әсерлесудің туына электр заряды себепші болады. Сөйтіп, екі электр зарядының бірін-бірі тартуы немесе тебуі бұл олардың электрлік өзара әсерлесуі. Бірін-бірін тартуы, бірін-бірін тебуі. Магнит полюстерінің немесе тоқтардың тебілуі немесе тартылуы бұл магниттік өзара әсерлесу. Сонымен электр зарядтары өздерінің айналасында туғызатын электр өрістері арқылы әсерлессе, ал магниттер және электр тоқтары магнит өріс арқылы өзара әсерлесе алады. Атом ядросындағы бөлшектер, біз білеміз, протондар мен нейтрондар. Бұлар пи мезондық өріс деп аталатын өріс арқылы өзара әсерлеседі. Егер әртүрлі әсерлесу өріс арқылы берілетін болса, онда қол мен тас, бильярд шарлары, адам табаны мен жер тағы сол сияқты қандай өріс арқылы өзара әсерлеседі деген сұрақ болады. Басқаша айтсақ, заттардың жанасуы, түйісуі кезінде әдеттегі күштің пайда болуы немен түсіндіріледі? Бұл электромагниттік өзара әсерлесу екен. Электромагниттік өзара әсерлесуді қамтамасыз ететін физикалық шама электр заряды деп аталады. Электр зарядын біз Q әрпімен белгілеп жүрдік. Және халықаралық бірліктер жүйесінде оның шамасы кулон екенін де білеміз. Жанасатын денелердің атомдары атомдардың өздерінің өлшемдерінде аралыққа дейін жақындайды. Сонда оң зарядталған ядролар мен оның айналасында өте жылдам айналатын теріс зарядталған электрондар жанасқан денелердің өзара әсерлесуін жүзеге асыратын электромагниттік өрісті туғызады. Сонымен қатар қатты және сұйық денелердің де бар болуы атомдар арасындағы өзара әсерлесумен қамтамасыз етілген. Атап айтқанда, осы өзара әсерлесудің арқасында нәтижесінде қатты және сұйық денелер жеке атомдарға ыдырап кетпейді. Демек,
табиғатта электр зарядтарының бар екендігі туралы ұғым негізінде атомдар мен молекулалардың өзара әсерлесу заңдарын түсіну және түсіндіру мүмкін болды. Сонымен гравитациялық күш бір-бірінен қашықта тұрған денелердің арасында әсер ететін жалғыз ғана күш болып табылмайды екен. Кейбір басқа күштер гравитациялық күшпен айтарлықтай басым болады. Мысалы, кішкентай магнит жердің гравитациялық тартуын жеңе отырып, стол үстінде жатқан болат шегені өзіне тартып көтереді. Егер тарақты матаның қиындысымен ысқыласа, онда тарақ ұсақ қағаздарды тартады. Бұл айтылғандар магнит және электр күштерінің мысалдары. Енді электр деген сөзге тоқтап кетейік. Электр сөзі гректің электрон сөзінен шыққан. Янтар қылқан жапырақ ағаштарын тасқа айналған шайыры, бұлайша айтқанда смоласы. Егер янтарды матаның қиындысымен үйкесе, онда янтар жеңіл заттарды немесе шаңды өзіне тартатын ертедегі адамдар байқаған. Бүгінде статикалық электр деп аталатын бұл құбылысты күнделікті өмірде бақылауға болады. Көптеген заттар, эбонит және шыны таяқшалар, пластмассалықтар үйкелген соң ұсақ қағаздарды, шашты, тағы басқа өзіне тартады. Автомобильдің отырғышынан тұрғаннан кейін немесе синтетика кілемнің үстінен жүріп өткеннен соң есіктің темір тұтқасынан ұстағанда мысалға біз электрлік соғуды сезген боламыз, иә? Ол әркімде келіседі әр адамда. Осы жағдайлардың барлығында да зат үйкелісінің нәтижесінде электр зарядын алады, яғни үйкелісу салдарынан электрлену болады. Мұндай денелерді электрленген денелер деп атайды екен. Электр зарядтарының бәрі де бірдей ме немесе олардың әртүрлі бола ма деген сұрақ туады. Электр зарядының екі түрі бар және оларда қарапайым тәжірибенің көмегімен дәлелдеуге болады. Пластмассалықты ортасынан жіппен іліп, яғни содан соң былғарының қиындысымен ысқылайтын болсақ, егер осындай жолмен электрленген басқа пластмассалықты оған жақындатсақ, онда бұл сызғыштардың бір-бірінен кебілетінін көреміз. Осы тәжірибені жібек матамен үйкелген екі шыны таяқшамен қайталасақ, онда олардың бір-бірінен кебілетініне көз жеткіземіз. Егер зарядталған шыны таяқшаны электр заряды бар пластмассалықшыға жақындатсақ, онда олар бір-біріне тартылады. Демек, пластмассалықш шыны таяқшаға қарағанда зарядтың басқа түріне ие болғаны. Сөйтіп, зарядталған денелердің екі түрге, екі категорияға бөлінетіні тәжірибе жолымен анықталған. Олар не пластмассаға тартылады да, шыныдан тебіледі немесе, керісінше шыныға тартылады да, пластмассадан тебіледі. Соған қарағанда, зарядтың тек екі түрі ғана болады және бір түрлі зарядтар өзара тебіледі. Ал әртүрлі зарядтар бір-біріне тартылады. Сонымен аттас зарядтар бір-бірінен тебіледі, ал аттас зарядтар біріне-бірі тартылады. Электр зарядтарының арасындағы өзара әсерлесу және электрленген, яғни электр заряды бар денелердің арасындағы өзара әсерлесу күшін электр күші деп атайды. Электр күші тек зарядталған денелерге немесе зарядталған бөлшектерге, мысалы, иондарға әсер етеді. Бөлшектің массасы мен зарядының белгілі бір айқын сан мәндері болады. Мұны бөлшекке әсер ететін гравитациялық және электростатикалық күштердің болуы дәлелдейді. Бұл күштер бір-біріне байланыссыз, яғни тәуелсіз әсер етеді. Ең кіші және бөлінбейтін теріс элементар зарядқа ие
Және де массасы бойынша ең кішкентай бөлшек, бұл біз білеміз электрон. Элементар зарядтың шамасы және заряды бізге белгілі. 10 элементар заряды бар ең кішкентай орнықты бөлшек ол протон. Протондар мен электрондар бүкіл атомдар мен молекулалардың құрамына кіреді. Тәжірибенің көрсетуі бойынша зарядталған бөлшектердің ешбірінде де протонның немесе электронның зарядынан кіші заряд кездеспейді екен. Зарядталған денелер тек электронға бөтен еселі зарядты ғана ала алады. Яғни бұл тәжірибенің бәрі бізде электроскоп деген қондырғының көмегімен анықталады. Бұл қарапайым қондырға. Яғни жаңа айтқандай зарядталған денелер тек электронға бүтін еселі зарядқа ғана ие бола алады. Яғни Q тең болады екен N көбейтілген E. E деп отқан электрон, N деп отқан жаңа айтып отқан бүтін еселік. Бұл зерттеу жұмыстарында американдық физик Миликен деген ғалым электрозарядын дискретті, яғни кез келген дененің заряды электрозарядынан тұратынын көрсетті. Бұл эксперимент түрде дәлелденген тәжірибе. Электронның заряды біз айтқандай біз білеміз, оның заряды 1.16 көбейтілген 10-ның -19 дәрежесі кулон, ал электронның массасы ол 9.11 көбейтілген 10-ның -31 дәрежесі килограмм. Электр зарядының бар екендігін байқау үшін электроскоп деп аталатын құрал пайдаланылады. Жоғарыда айтып кеткен мына құрал пайдаланылады. Электроскоптың жұмыс істеу принципі арттас зарядтардың бір-бірінен кебілуіне негізделген. Қарапайым электроскоптың құрылысы ұшына жұқа және өте жеңіл алюминий немесе міне суреттен қарап тұрсақ өте жеңіл екі алюминий немесе қағаз жапырақша бекітілген металл стерженінен тұрады. Ауаның қозғалыс ағыны салдарынан туатын жапырақшалардың кербелісін яғни дірілін болдырмау үшін стержен эбонит немесе янтардан жасалған тығынның ортасынан тығыз өткізіліп шыны тыстың ішіне орналастырылады. Шыны тыстың ішіне орналастырылады. Электроскоптың стержіне зарядталған дене тигізілсе, онда оның жапырақшалар арттас электрмен зарядталып өзара тебіледі деп бір-бірінен біршама бұрышқа ажырайды. Егер зарядталған сыртқы денені электроскоп стержініне алыстатсақ, онда жапырақшалар бір-біріне ажырасқан күйінде қала береді. Енді бірдей екі электроскоп алайық. Бірдей екі электроскоп алайық. Бұл жаңағы айтқан янтар тығыншалары арқылы өтіп тұрған стержен, мыналар жапырақшалар қойылдырса. Жапырақшалардың бір-бірінен әрбір электроскоптағы жапырақшалардың бір-бірінен алшақтау бұрышы бірдей болатындай етіп, олардың біреуін шыны, ал екіншісін эбонит таяқшамен зарядтайды. Содан соң электр өткізбейтін заттан жасалған тұтқасы бар металл өткізгіштің көмегімен екі электроскоптың стержін бір-бірімен қосайық. Сонда екі электроскоптың да жапырақшалары алғашқы ведикал қалыбына қайтады. Яғни екі электроскопты зарядсызданады.
Демек, шыны және эбонит таяқшалардың бірдей мөлшерде берген зарядтары өзара бейтараптанады, немесе бірін-бірі теңелтеді. Яғни, екі стерженьдегі қосынды электр заряд нөлге тең болады. Алайда, бұл нәтиже зарядтар жоғалып кетті дегенді білдірмейді. Еш уақытта, естеріңізде болсын, табиғатта электр зарядтары пайда болмайды да, және жоғалып кетпейді де. Электр зарядының сақталатындығы оның ең маңызды қасиеті болып табылады. Яғни, мынадай тұжырым айтуға болады. Электр зарядтар сырттан кірмейтін және шықпайтын тұйық жүйедегі денелердің кез келген өзара әсерлесуі кезінде бүкіл дененің электр зарядтарының алгебралық қосындысы тұрақты болып қалады. Яғни, зерттеу жұмыстарының нәтижесінде бізге қандай фундаменталды заң ашылған. Яғни, мынадай фундаменталды табиғат заңы ашылды. Мына 1843 жылы ағылшын физигі Фарадей тәжірибе жүзінде электр зарядының сақталу заңын көрсетіп берді. Жаңа айтқандай, алгебралық қосындысы нөлге тең деген сөз, яғни кез келген тұйық жүйеде барлық бөлшектер зарядтарының алгебралық қосындысы өзгеріссіз қалады. Яғни қаншама заряд болса, солардың қосындысы константа. Тәжірибе жүзінде дәлелденіп анықталған осы ақиқат электр зарядының сақталу заңы деп аталады. Электр зарядының сақталу заңы басқа сақталу заңдары сияқты физиканың негізгі заңы болып табылады. Сонымен тұйық жүйенің толық заряды бүкіл оң және теріс зарядтардың қосындысына тең. Егер әлде қандай жүйеде қосынды заряд нөлге тең болса, онда бұл жүйе оң және теріс зарядтардың бірдей сандарынан тұрады дегенді білдіреді. Сөйтіп зарядталмаған, яғни электр бейтарап денелерде оң және теріс таңбалы элементар зарядтардың саны тең. Соның салдарынан олардың әсерлері бірін-бірі тең келеді. Кез келген атомның құрамына оң зарядталған ядро мен теріс зарядталған электрон кіретіні бізге мәлім. Бейтарап атомда электрондардың қосынды заряды атом ядросының зарядына дәл тең. Сондықтан бейтарап атомдар мен молекулалардан тұратын денелердің қосынды электр заряды нөлге тең. Денеде электр зарядтарының пайда болуы мен жоғалып кетуі көбінесе зарядталған элементар бөлшектердің электрондардың бір денеден келесі денеге өтуімен түсіндіріледі. Мысалы, егер әлде қандай өзара әсерлесудің нәтижесінде электрондардың бөлігі бірінші денеден екінші денеге өтсе, онда бірінші дене оң заряд электр зарядын, ал екінші дене теріс электр зарядын алады деген сөз. Демек, артық оң зарядтары бар дене оң зарядталған, ал артық теріс зарядтары бар дене теріс зарядталған болады екен. Сөйтіп, оң электр зарядының пайда болуы әрдайым абсолют мәні бойынша тең теріс электр зарядының туымен қоса жүреді. Сонымен электрлену зарядтардың пайда болуы емес, олардың бөлінуі. Сонда электрлену зарядтардың пайда болуы емес, олардың бөлініп кетуі. Берілген денедегі зарядтың қандай болса да бір түрінің оң немесе терісі артық болуы оның зарядының шамасы немесе электр мөлшері деп аталады. Электр мөлшерін басқа зарядталған денелермен өзара әсерлесу күші бойынша анықтауға болады екен. Сонымен біртекті өріс ол кеңістіктің барлық нүктесінде кернеулік бірдей болатын өріс екен. Мұндай өріс кеңістіктің шектелген аймағында ғана болады. Ал біртексіз өріс кеңістікте кернеулік бірдей болмайтын өріс. Яғни қалған өрістердің барлығы біртексіз өріс болады
Екен.